Алматыда екі айдың ішінде 300 орындық аурухана бой көтерді. Балалар жұқпалы аурулар ауруханасының бөлімшесі болып ашылған бұл модульді госпиталь жағдай ушықса ересектерді де қабылдауға дайын. Медициналық мекеме барлық заманауи техникалық құрылғылармен жабдықталған. Жаңа модульдік стационар қалалық балалар жұқпалы аурулар клиникалық ауруханасының бөлімшесі болып табылады. Қандай да бір инфекциялық аурулар эпидемиясы болған жағдайда 4 ауданның балалары осында жатқызылады. Ол Әуезов, Алатау, Жетісу және Наурызбай ауданы. Ал егерде ковид өршитін заман болып жатса, құдай сақтасын, сол уақытта онда ол больница толық ковидке қарсы, коронавирусқа қарсы емдейтін аурухана болып жабылып, барлық адамдарды үлкен демей, бала демей, бәр науқастарды осы жерде қабылдап емдейтін боламыз. Ауруханада 8 бөлімше бар, ал жансақтау бөлімінде әр қайсысы өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған 30 орын қарастырылған. Пандемия кезінде бой көтерген модульдік аурухананың барлық төсек орны медициналық газбен жабдықталды. Яғни дем жетпей жатқан науқасқа мүмкіндігінше жағдай жасалған. Бұл ақылды госпиталь, дейді дәрігерлер. Әр палата өзінің жаңағы аудиосвязь дейміз, вызов. На медбикені шақыратын өзімен науқастың қасына келіп, медсестралар на планшетке өзінің показательдерінің бәрін жаңа артериальное давление, температура, сатурация бәрін соған енгізіп, дәрігерлер ординаторскіде отырып уже қарай береді. Сондай қазір бізде электрондық жүйе бар. Яғни әр науқастың хал жағдайы мониторда көрсетіліп тұрады. Оның тәулік бойғы жай-күйін салыстырып қарап отыруға болады. Также в данной клинике мы реализовали ряд. Бұл ауруханада жұқпалы аурулар қауіпсіздігі қатаң сақталған. Әр бөлімше өздігімен жұмыс жасайды. Есіктерде бөлік. Мұнда ауан тазарту жүйесі жақсы жұмыс істеп тұрғандықтан бір-біріне жұғып кету қаупі жоқ. Тіпті кәрі жүйесінен шыққан және медициналық қалдықтар да залалсыздандырылып отырады. Мұнда инфекционист, балалар дәрігері, компьютерлік томограф және рентгенолог секілді 320 медицина маманы еңбек ететін болады. Олар бір аптадан кейін алғашқы науқасты қабылдауға дайын. Сонымен Алматыдағы коронавирустық инфекцияны емдеуге арналған ауруханалардағы төсек орын саны 7000-нан асты. Алуа Маханбет, хабар 24, Алматыдан.